Саламатсыздарма, құрметті 9-шы сыныбы. Бүгін бізде қазақ тілі сабағы. Бүгінгі тақырыбымыз бейбітшілік жаһандық даму кепілі. Жалпы бейбітшіл, бейбіт әлем, бейбіт өмір деген тіркестердің мәні неде деп ойлайсыздар? Жалпы бұл қандай, не мағына беретін сөздер деп ойлайсыздар? Сіздер үшін бейбітшіл, бейбіт әлем, бейбіт өмір деген. Отырып айтайық. Адамның бостандығы, еркіндік өмір сүру, және көптеген мәліметтерді айтсақ болады. Мысалға, бейбітшіл ол бір аспанда достармен тұру, отбасымен тұру, соны біз бейбітшілік деп айтсақ. Өте жақсы. Тағы Нұрдәулет. Бейбіт әлем дегеніміз, менің ойымша, ол адамдардың бір-бірімен жақсы араласып, ұрыспауы, жақсы өмір сүруі. Қақтығыссыз бейбіт өмір, тағы айтады. Тағы қыздар жағынан қосарымыз бар ма? Жарайды. Бейбітшілік символдарына не жатады? Қалай ойлайсыздар? Символ. Көгершін өте жақсы. Елтаңба, көк байрақ, рәміздер яғни. Әнұран тағы. Айналы алақан, жаңағы алақанның үстінде біздің ғаламшарымыздың несі тұратын суреттер бар ғой, солар, Жақсы. Үшінші сұрақ, әлем бейбітшілігі жолында күресу дегенді қалай түсінеміз? Соғыссыз, яғни бейбіт келісімге келу, барынша бейбітшілікке деген, бейбітшілікті ұстауға деген жағдайларды жасау. Өте жақсы. Келесі тапсырма оқушылар, бұл бізде бейбітшілік сөзіне атсыздар жаңалық кесте жастау, яғни сіздер оны білесіздер, бейбітшілік деген сөзді айтқан кезімізде біздің есімізге қандай нәрселер түседі, қандай сөздер түседі, соның бәрін теріп жазып шығыңыздар. Отап қоймады. Адам көру. Оқушылар, біз бұл тапсырманы аяқтадық па? Екі топта аяқтады, Ал жарайды, бастап қорғайық. Кім бастайды? Бірінші топ. Қабыра көрсетсек, Біз үшін бейбітшілік дегеніміз Татулық, Бірлестік. Отбасы, адал көңіл, жұрттың тыныштығы. және де көк байрағымыз жатады. Өте жақсы. Келесі. Үшінші топ. Дайын басшы жерде. Бейбітшілік дегеніміз бірлестік. Қақтығыссыз Ынтымақ, бірлестік, өмір сүру. Жарайды, өте жақсы. Тапсырманы өте жақсы деңгейде орындап шықты оқушылар, жарайсыздар. Келесі енді мына суреттерге назар аударайықшы. Сирия ма? Өте дұрыс. Яғни бұл Сирия соғысы кезіндегі елдің жағдайы, сол кезде қалған жағдай көріп отырсыздар, Келесі. Бұл Афганистан елінде, яғни Ауғанстан еліндегі. Бұл енді бәріміздің елінде, қазіргі күнде болып жатқан қақтығыс Украина мен Ресей арасында өкінішке орай әлі жалғасуда. Жалпы мына суреттерге қарап отырып не дейміз, балалар? Яғни тыныш бейбіт өмірде сүрудің өзі үлкен бақыт, бұл біздің ең басты үлкен байлығымыз. Оны сақтай білуіміз керек, оны қорғай білуіміз керек. Жалпы әлемде бұл соғыс болмағаны дұрыс болар еді. Жарайды. Келесі. Көрейік, талқылайық. Мен қазір сіздерге бір бейнебаян көрсетемін. Сіздер сол бейнебаянды қарап, өкінішке орай қазір даусымен бізде мәселе болуы мүмкін.
яғни бұл бізде соғыс ардагері, иә. Яғни береке бастауы, бірлік пен бейбітшілік. Жалпы осы бейнебаянды қарап отырғанда қандай сезімде болдыңыздар, қандай ой түйдіңіздер? Керемет сезім, тамаша дейді. Жалпы біздің бейбітшілікке қатысты адамдардың есімдері бар, байқасаңыздар. Мысалға 91 жылда туылған адамдардың есімінің көбісінің аты Нұрсұлтан деген секілді, біздің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың құрметіне қойылған бейбіт есімді біздің қаншама адамдар бар Қазақстанда. Мәтін құрайық, яғни мәтін ішіне құрылған сөйлем түрлерін қатыстырамыз. Яғни салалас болсын, сабақтас болсын, аралас құрылған сөйлем болсын, ішіне қатыстырып 7-8 сөйлемнен тұратын мәтін құрамыздар. Бірінші топ сіздер бірінші аял алақанды аламыз, екінші топ ақкөгершінді аламыз. Уақыт кетті. Екі топ мәтін құрадық па? Бейбітшілікке қатысты өте жақсы. Осы топ бастай ма? Жайып бастайыңыздар. Кім оқиды мирас? Ақкөгершін. Ақкөгершін бейбітшілік құсы. Көгершін көп халықтарда бейбітшілік белгісі болып, жер бетіне тыныштық пен береке тілеген құс. Ол қанат құс едің, бар кезіп қайт дегі үшін. Кең дүниенің көлемін деп Ахмет Жұбанов атамыздың өлеңінде айтылғандай. Барлығымыз үшін көгершін құсы бейбітшілік пен достықтың символы, істетпес болып кеткен. Сонымен қатар ертеде көгершіндер алыс елдерден хат тасушы ретінде арнайы жаттықтырылған. Қазір әлем біздің қолымызда. Біз соғыс болмау үшін бәріміз достықта өмір сүруге тиіспіз. Себебі бүкіл әлем ынтымақта өмір сүрсе, әлемге ешқандай зардап келмейді. Бейбітшілік өмірді тұрамыз. Егер де әлемде бірлестік болмаса, адамзат өмір сүре алмайды. Араластық па? Иә. Сонда себеп салдар. Себеп салдар, иә? Аралас сөйлем бар. Сізде де бар ма? Оқушылар, мақал сөздің мәйегі. Яғни, мен сіздерге қазір екі топқа да мақалдар беремін, яғни сыңарып табасыздар. Бұған енді көп уақыт етпейді деп ойлаймын. 2 минуттай уақыт беріледі.
Bir saat izlеңіз сол последний. Именно әдемі. Ушла? Аяқтадық па? Жалпы бәріңізден сұрап шығайыншы. Ер татулығы? Ер татулығы. Өте дұрыс татулық. Табылмас бақыт. Дұрыс. Ынтымақтылық. Игілік. Өте жақсы. Береке көзі. Бірлікте. Ынтымақтың аты? Игілік. Өте жақсы. Өте жақсы. Енді бізді келесі ән рух, ән сезім, ән естелік. Енді біз осы жерде Ескендір Хасанғалиев атамыздың Атамекен әнін бір тыңдап жіберсек. Өте жақсы. Бір қол шапалақтап қойсақ. Ал енді оқушылар, осы ән енді бізге таныс ән емес. Бәріміз білеміз, әнұраннан кейінгі санамызға біздің кішкентай кезімізден құрып қойған Атамекен әні. Қандай әсерде болдыңыздар? Патриоттық сезім, намысты шақырады. Достық, еркіндікті белгіледі. Бұл бақыттың бірі де. Еркіндік бұл бақыттың бірі деп санаймыз. Тағы да? Еленген мақтаныш. Еленген мақтаныш өте жақсы. Қазақстанның кең байтақ жерлерін көруге